Ата заңды ел болып өзгертеміз. Айталық, қазіргі конституцияда 99 бап бар. Соның 33-не түзету енгізу көзделіп отыр. Демек, алда ауқымда саяси науқан күтіп тұр. Ал оған бұқара болып атсалысу ел ертең үшін маңызды. Сондықтан маусымды өтетін республикалық референдумда белсенділік таныту керек. Бүгін Қазақстан іскер әйелдер қауымдастығының өкілдері референдумның рөлі мен маңызын талқылады. Ширек ғасырдан астам уақыттан кейін өткелі отырған саяси науқаннан тыс қалу келешекке қиянат жасаған мен тең. Сондықтан ата заңдағы елеулі өзгеріске іскер әйелдер қауымдастығы да өз үлесін қоспақшы. Осы мақсатта конституциялық реформаларды түсіндіру мәселелер жөніндегі республикалық штабқа жиналып референдумның жай жапсарын талқылады. Сейчас мы можем создать партию. Елдегі елеулі өзгерістер әйелдер қауымы үшін де маңызды. Енді біз партия құрып, халықтың үні бола аламыз. Жаңа жоба ұсынып, әкім болуға да ұсыныс бере аламыз. Референдум әрбір іскер әйел үшін аса маңызды. Мәселен, қала бойынша 160, ал ел аумағында 2000 кәсіпкер әйел бар. 30 жылда тазанға 80-нен астам түзету енгізілген. Бұл жолы конституцияның 33 бабына өзгертулер енгізілмекші. Яғни құжаттың үштен бірі жаңарады. Президенттің өкілеттілігі азайтылып, парламенттің рөлі күшейтіледі. Біздің Қазақстан халқының азаматтары азаматтық белсенділік танытып, саналы түрде әр болып жатқан мемлекеттегі үрдістерге, әр қабылданып жатқан заңдардың әр тармағына аса назар аударып, соған араласуына өзінің конституциямен белгіленген толық құқығын қолданып пайдалануға бет алса екен деп. Енді депутаттардың 70% партиялық тізім бойынша сайланады, ал қалған 30% аумақтық сайлау округтері арқылы тіркеледі. Облыс және республикалық маңызы бар қалалардың мәслихат депутаттары аралас сайлау жүйесі арқылы таңдалады. Наргиз Бекмағанбетова, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24.